Жаңа ғаламтор жұлдыз анықталды. Кеңсе қызметкері Жанатты көрген бетте дереу ұстаймын деп ұмтылғанда кішкентай аң бірден бірінші қабатқа өрмелеп көтерілген. Кейін 5-ші, 6-ші, 10-ші қабатта артта қалды. Осылайша әлеуметтік желілерде Жанаттың суреттері мен видео жазбалары көбейіп, телеарна жаңалықтарында да кеңінен талқыланды. Әсіресе Миннесота штатындағы тұрғындардың қызығушылығы басым. Бір күн бойы Жанаттың өрмелеуін тамашалағандар оның батылдығына қатты таңғалған. Алғашқыда түсінбей қалғаным рас, мысық па әлде басқа жануар ма деп қалдым. Қызық екен. 23-ші қабатқа өрмелеп шыққан Жанат кідіріс жасап терезе алдында аялдап тыныққан. Күш жинаған соң қайта өрмелеп түнде 25-ші соңғы қабатқа да жеткен. Жанат өте мықты өрмелеуші. Арнай тексерістен өткіздік. Қазір оның жағдайы жақсы. Америкалықтардың көзайымына айналған альпинист Жанат қайтадан орманға жіберілді.